армысыз көрермен алматы телеарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар студияда мен қайрат советбекұлы және әріптесім бұлбұл қоса. қазір көретіндеріңіз орталық сайлау комиссиясы қазақстан президенттігіне үшінші кандидатты тіркеді Қосынай облысында өртенген орманның жайы не болды қалпына келтіру жұмыстары басталды ма алматы телеарнасында кесер. бүгін том армандар орындалады атты жаңа телехикая көрерменге жол тарта. орталық сайлау комиссиясы президенттікке үшінші кандидатты тіркеді ол ел басқарудан үмітті жигули дайрабаев ол ұсынған құжаттар сайлау заңнамасының талаптарына сай болып шыққан орталық сайлау комиссиясының төрағасы нұрлан әбдіровтің сөзінше барлық құжаттар сайлау заңнамасының 59-шы бабының бесінші тармағында белгіленген мерзімде алыныпты аумақтық сайлау комиссияларының хаттамалары бойынша елдің 20 өңірінен кандидатты қолдап 125081 азамат қол жинаған еске сала кетсек жигули дайрабаев ауыл халықты демократиялық патриоттық партиясы атынан сайлауға түскелі отыр все документы қазақстан республикасы президенттігіне кандидатты тіркеуге қажетті барлық рәсімдер сақталды орталық сайлау комиссиясы жигули дайрабаевты үміткер ретінде бекітті сондай ақ жигули дайрабаев кандидат ретінде тіркелуге кедергі болатын ауруларының жоқтығы туралы анықтамасын табыс етті өкілетті тұлғалар кандидатты қолдап қол жинады қостанай облысында өртенген орманда қалыпна келтіру жұмыстары жүргізіліп жатыр жергілікті әкімдіктің ақпарына сай ауа қолайлы болғандықтан шаруа басталып кеткен алдағы аптада әулиекөл қостанай жолының бойына ағаштар отырғызылады екен қазірдің өзінде қайыңдар егіліпті енді қарағай көшеттер отырғызылады айта кетейін бірінші қарашадан бастап орманшылардың жалақысын бұғайтуға облыстық бюджеттен 62 миллион теңге бөлінді сондай ақ орман күзеті қызметкерлеріне жеті жүзден астам киім кешек сатып алынды сонымен қатар жақын қосымша техника сатып алу жоспарланған биыл жыл соңына дейін елде ұзындығы бір мың шақырым болатын жол пайдалануға беріледі индустрия министрі қайырбек Өскенбаевтің айтуынша қарағанды балқаш бұрылы байтал құрты қонаев учаскесінің жалпы ұзындығы 946 шақырым бүгінде ондағы 428 шақырымда қозғалыс ашылған екен жылдың соңына дейін қосымша 106сында қозғалыс ашылады қалған 412 екі шақырымды 2023 жылы аяқтаймыз деді министр ал шығыстағы автожолдар келесі жылы тапсырылады екен еліміздің шығыс өнерлерінде өндір, жалпы ұзындығы 1363 шақырым үш әрі жоба іске асырылуда бұл талдықорған өскемен қалбатау май шығай үшарал достық келесі жылы барлық осы учаскелер бойынша құрылыс монтаждау жұмыстары аяқта, аяқталады деп жоспарлап отырмыз алматы телеарнасында кесер. бүгін томпи армандар орындалат деп аталатын жаңа телехикая көрірменге жол тарта. комедия жанрында түсірілген сериал арманына жету жолында түрлі тосын жайттарға тап болған бойжеткеннің төңірегінде өрбей. Тунда артық салмағы бар қыздар жайында басты рөлдерді еліміздің танымал актерлері тәуекел мүсілім әсел қалиева жания нұрлан әлімқожаев сондай мен семіз болғаным үшін ешкім жақсы көлмейді мені телехикаядағы басты кейіпкер 25 бес томпи өзі секілді тол қыздарға кейім тегетін танымал дизайнер болу дармандай. ол үшін алдымен сән үйіне көмекші болып жұмысқа орналасады Марқу мәжесі қалдырған сиқырлы оймақпен көйлек тігіп жүріп ол ойламаған жерден хас сұлуға айналады бір мезетте адам танымастай өзгеріп шыға келеді осылайша сымбатты көркімен армандаған жігітіне де мақсатына да қол жеткізеді туынды 2019 жылы фильм ретінде көрермен назарына ұсынылған еді енді алматы телеарнасының қолдауымен романтикалық драма жанрындағы сериал болып экранға қайта шығады сериалында енді ә, фильмнің толық ә, балалық шақтан басын, басынан бастап көрсетеді толық кішкентай сезіммен ә, подросток сезім бар сосын мен үлкен сезім 17 жетінші қазанда ә, томпи армандар орындалады алматы тв сериал шығады көріңіздер қараңыздар сіздерге ұнайды деп ойлаймын өйткені ол жерде мен телехикая алматы телеарнасының төл туындысы бас аяғы он бөлімнен тұратын сериал алматы қаласында түсірілген ерекшелігі сол телехикая жетпіс пайыз қазақ тілінде көрсетіледі сондай ақ туындыда тек отандық дизайнерлердің киімдері қолданылған сән үйінің басшысы болып елімізге танымал актер тәуекел мүсілім ойнайды көбіміздің ойымызша бұл сән деген 90-60-90 ә, арық қыздар ә, жаңағы толық қыздарға ондай ешқандай мүмкіндік жоқ деген сияқты ә, бұл телехикаяда керсінше, біз барынша онда шектеу қоймауға тырыстық стереотиптердің бәрін бұзуға тырыстық шектеудің бәрі өзіміздің басымызда ә, егер адам өз өзін жақсы көретін болса өз өзін қабылдайтын болса ол көптеген жетістіктерге жеңіске жете алады толық қыздың асқақ арманы мен сүйгеніне қалай жеткенін білгіңіз келсе алматы телеарнасы қосулы болсын телехикаяның алғашқы бөлімін бүгін сағат жиырма елуде тамашалай аласыздар ұлағат арғын медет саматұлы арсен сандыбаев алматы телеарнасы алматыда өткен халықаралық қолөнершілер форумы аясында қастеев мұражайында жәрмен ұйымдастырылды оған еліміздің түкпір түкпірінен жүз елуден аса шебер қатысты ұсынылған өнімдердің қатарында керамика киіз тоқыма зергерлік өнер жібек шаруашылығы және басқа да қолөнер түрлері бар Жәрменкеге келген қала тұрғындары осындай іс шаралардың дұрыс дейді қолөнершілер ұлттық нақыштағы өнімдерді халыққа ұсынып қана қоймай суреттер мен әшекей бұйымдардың ұлт өміріндегі мән мағынасын түсіндіруге күш салды кешегі өткен форумнан бүгін үлкен жәрменке болып жатыр бүкіл жер дүние қазақ қолөнершілер келді өзіміз от, отбасымызбен өнерлі адамбыз бүгін міне сол жұмысымызды әкелп көрсетіп отырмыз өзіміздің қолымыздан шыққан жұмысымызды әкеліп көрсетіп отырмыз кәдесе алып кеткен адам ертең оған қарап оған еске салып отырады оғың қайта бұл қа, елге қайтып келуіне септігін тигізеді деген сияқты сондықтан біз туристік өнімнің бір бөлігі деп санаймыз қолөнерді бұл шараға он елден түрлі эксперттер бірақ одан маңыздысы еліміздің түпкір түкпірінен жүз астам шебелер келіп отыр әзірге айтарымыз осы аман сау болыңыздар